Ене мен келін арасындағы сыйластық дәл осы тақырып аясында Созақ аудандық аналар кеңесінің ұйымдастыруымен келелі кездесу өтті. Басқосуда ардақты аналар келіндерге өздерінің өмір тәжірибелерімен бөлісіп, қызу еңбектің ортасында жүріп, үй шаруасына да, бала тәрбиесіне де және ата-енелерінің күтіміне, қызметіне үлгі ретіндерін үлгі етті. Бүгінгі нарық заманында осындай игі дәстүрді жалғап, кәсібін дөңгелетіп, еңбекте де озат болып, қоғамдық жұмыстардың да бел ортасында жүрген қыз-келіншектер жөнінде айтылды. Бүгінгі жиында аудандық аналар кеңесінің төрайымы Ырысты Тәбетқызы қазақтың отбасылық қарым-қатынастарға қатысты салт-дәстүр әдет-ғұрыптары жөнінде сөз қозғады. Оларға жіті тоқталып өткен ардақтана қазіргі жаһандану заманындағы отбасылық қарым-қатынастарда алатын орны жөнінде әңгімелеп берді. Жаңа ардақтаналар өздерінің өмірінен жаңағы ұл-қызын тәрбиелеудегі қиыншылықтар, алғашқы түсірген келіндері, оларға берген өздерінің үйреткен тәрбиелері, ене мен келіннің арасындағы сыйластық қандай болу керек, ата-енесін қалай сыйлау керек, үйдің тіршілігіне қалай үйреткендігі туралы көптеген жаңағы мәліметтер айтты, оны жас келіндер тыңдады. Қыз келіннен, ұл елімнен ғибрат алып өсет деп, қазақта тегін айтпаса керек. Халық ежелден ене мен келім қарым-қатынасына ерекше мән берген. Әрі дәстүр сабақтастығын жалғаған алтын көпір ретінде қараған. Ене мен келім қарым-қатынасы қазақ қоғамының ерекше институты болып қала бермек. Бүгінгі келіп отқан ардақты аналарымыз, көп балалы аналар, сол кісілердің жаңағы айтқан өсиеттерінен, жаңағы айтқан тәрбие тәлімдерінен біз өзімізге ой түйдік бүгінгі сұхбат барысында. Сол кісілердің жаңағы жолын берсін бізге. Өте керемет сұхбат болды. Ене мен келін арасында келіндер де өз жаңағы ойларын жеткізді. Сондай бір керемет ой түйдік өзімізге. Ұлт тәрбиесінің шырақшылары ене мен келін арасындағы қарым-қатынас жөнінде өзара пікір алмасып, ойларын ортаға салды. Ене мен келіннің ізгі қарым-қатынасы отбасының берекесін артуына, балалардың жақсы тәрбие алуына тікелей байланыстылығы айтылды. Жиын соңында келіндер анасындай болған енелердің иықтарына ақ орамалы жапса, ардақты аналар ақ баталарын беріп, каде сыйларын тарту етті. Созақ ауданынан Гүлнар Асқарқызы, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.